Қасиетті қағбаның құрылысы. Алла Тағала Құранда біз İbrahim'ге үйдің орнын көрсеттік дейді. Үй дегеніміз қағба, орнын көрсеттік дегені бұрында қағба болды деген сөз. Ол қашан болған? Оны періштелердің салғаны, ол Адам атаның заманында болғаны, сөйтіп Нұх алейхиссалам заманында жер бетін топан су басып кетеді ғой, өткенде айттық. Сол кезде Алла Тағала қағбаны көкке көтергені, сөйтіп қағба болмай İbrahim Aleyhisselam zamanında onun ırgetası yerden aslında kömülüp jatkanı hadislerde aytılat. Süytip Kağbanın burun turgan orny İbrahim Aleyhisselam'a körsetiledi. İbrahim Peygamber men İsmail onun kurulusun bastaydı. Mekkenin aynalası bilesizler taulı tastı yer. Ol kişiler tastı alıp onu jan jağından jonıp kirpiş qıp jasap Kağbanın kurulusun bastaydı. Kirpişlerin qalay beret, qalay beret. Süytip İbrahim Aleyhisselam boyunan Kağba asqan kezde kirpişti qalauğa boy jetpey qaladı. Süyt bir kirpişti ayağının astına koyup, onu basıp, üstüne şıgıp qalay beret, qalay beret, üstüne birneşe rett çıkkandan keyin, ol kirpişte ayağının izi qaladı. Ol kirpiş əli günge deyin bar, Mekkege barğandar biled, qasiyet Kağbanın janında, qazır sel alıs satılgan, jıltır altın tüstü zattın içinde, İbrahim'nin maqamı degen bar. İzi degen söz, sol jerde kirpiş İbrahim Aleyhisselam'ın izi qalgan. Üstüne şıqa bergenden keyin qalıp ketken izi ғой. Süyt Kağbanı qalap jatqan kезде bir şetine layıqtı kirpiş tabılmay qaladı. İbrahim Aleyhisselam İsmail'ı jumsap barıp layıqtı kirpiş tabıp kel deydi. İsmail Aleyhisselam barıp izdep kelgen kезде İbrahim Peygamber bol kerek emes deydi. Nege degen sұрағына Allah cennetten tas түсірді deydi. Tas bolganda kirpiş küyinde tüsken, ol kirpiş bolıp qalanğan Одан кейін біраз замандар өткен, әртүрлі жағдайлар болған, сөйтіп сол кірпіштің бір кішкентай бөлігі ғана қалған. Қазір күміс қамытпен қапталып тұрғанның ішінде сол бір бөлігі ғана тұр. İbrahim пайғамбар қағбаны салып болған соң дұға етеді. Я Раббым, мен ұрпағымның бір бөлігін, яғни әйелі Ажарды, баласы Исмаилды, оның ұрпақтарын осы сай жерге, қасиетті мекенге, ешқандай егін өспейтін жерге қоныстандырдым дейді. Байқасаңыздар, Меккенің үш сипатын айтып тұр. Сай жерге дейді. Мекке сайда орналасқан. Қасиетті жерге, қасиетті қағба орналасқан. Ешқандай егін өспейтін жерге дейді. Ол таулы, тасты жерде орналасқан. Ол жерде ешқандай егін өспейді, су, өзен, еш нәрсе жоқ. Адамдардың жүрегін осы мекенге бұрып қой. Кім иманға келген болса, оны өзіңнің жемістеріңмен ризықтандыр. Осы елді мекенді бейбіт қыла көр деп дұға етеді. İbrahim Aleyhisselam'ның дұғасы қабыл болды. Жемістеріңмен ризықтандыр дегені қазір қасиетті Мекке әлемнің ең мықты жемістеріне толы. Адамдардың жүрегін бұрып қой дегені қазір әлемнің түкпір-түкпірінен мұсылмандар қасиетті Меккеге ағылып жатыр. Барғандары бар, бармағандары бар, барлығының жүрегі Меккеге барудан сайды. Бейбіт қыл дегені Меккеге барған әрбір адамның жүрегі тыныштықты сезеді. Адамдар өзін қауіпсіз сезінеді. Өзі бір елді мекен даму үшін бірінші кезекте тыныштық пен бейбітшілік керек екен ғой. Әлемде әртүрлі елдер бар. Даму тұрмақ тұрғындары ертеңгі күнін жоспарлай алмайды. Сондықтан İbrahim пайғамбардың дұғасын үлгі етіп, біз де өзіміздің елімізге бейбітшілік, тыныштық, береке тілеп жүрейік. Алла дұғамызды қабыл етсін.